Мен Шеризат Жұматайұлы, Қытай Халық Республикасы Шинжаң Уйғур автономиялы районы Үрімжі ауданы Пәнпән Дінсаулық қыстағының тұрғынымын. 2001 жылы тарихи отаным Қазақстан Республикасына көшіп келдім. Қазір толыққанды Қазақстан Республикасының азаматымын. Бұл видео арызды жазуда себебім 1997 жылы Қытай Халық Республикасының жайылым заңы бойынша 857 му жайылымдық жер, 27 му егістік жер берілген 50 жылға. Яғни 2047 жылға дейін. Сол 2047 жылға дейін жайылым заңы бойынша тынықтыру қаражатын 2013-тен бастап берген. Сол 2013-тен бастап берілген жайылым қаражатын мен күні бүгінге дейін алған жоқпын. Сол мерзім ара аяқталғанға дейін осы тынықтыру қаражатын беріп тұруын сұраймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевұлы халықаралық бірлескен елдер ұйымынан, халықаралық жоғарғы соттан, халықаралық адам құқығын қорғау органдарынан өтініп сұраймын. Қарастырып беруін өтінемін. Алматы облысы Ұзынағаш ауданы 2021 жыл 13 ақпан.